2020 жылы Нұрлы жер бағдарламасы бойынша Павлодар облысында 346 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланған. Бұл мақсатқа бұрынғы жылдармен салыстырғанда 2,5 есе көп қаржы бөлінбек. Ал аймақтағы құрылысы тұралап тұрған нысандардың жағдайы қалай болмақ? Осы және тұрғын үй құрылысына қатысты басқа да өзекті проблемалар облыс әкімдігінде өткен алқалы жиында талқыланды. Аймағымызда тұрғын үй құрылыс бағдарламасы қарқынды жүзеге асырылуда. Соңғы 3 жылда бұл бағытта өсім байқалады. Биылдың өзінде өңірде 45 көп қабатты үй салынады деп жоспарланған. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша қала және аудандарда 5, ал еңбек бағдарламасы бойынша басқа өңірлерден көшіп келетіндерге 431 пәтер сатып алынады. Алайда осыған қарамастан шешілмеген проблемалар да бар. Первое, это риски несвоевременного ввода. Біріншіден, Павлодар мен Ақсу қалаларындағы 6 көпқабатты тұрғын үйлердің уақытында қолданысқа берілмеуі. Соның салдарынан 40 мың шаршы метрден жерден айырыламыз. Оның негізгі себептерінің бірі алюминий строй шағын ауданындағы ескі үйлердің сүрілуі. Қазіргі уақытта құрылысқа жоспарланған 11 проблемалық тұрғын үй бар. Бұл мәселе құрылыс кезінде тұрғындардың басқа уақытша баспанаға көшпеуінен шешілмей тұр. Является несогласие квартировладельцев. Ал Сарыарқа ауданында әлі де сүрілмей тұрған 12 үй бар. Ондағы тұрғындар баспананың өздеріне тиесілі екенін растайтын дәлелді құжат бере алмай тұр. Бұл құрылыс жұмыстарына кедергі. Аймақ басшысы бұл мәселеге қатысты барлық проблемаларды тез арада шешуді тапсырды. Это абсолютно должен быть самодостаточный микрорайон. Бұл заманауи жан-жақты дамыған жаңа шағын аудан болу керек. Онда мектептер, балабақша, медициналық орталық, сауда орындарының барлық түрлері орналасуы тиіс. Яғни барлық әлеуметтік маңызы бар нысандар тұрғындар үшін қолжетімді болу шарт. Организации, да, объекты другого направления. Сонымен қатар Затон шағын ауданындағы 20 ескі үйдің ордына 900-ге жуық жаңа пәтер салынатын болады. Тұрғындар басқа уақытша баспанаға көшуге дайын. Шаһар басшысы Қайрат Нүкенифтің айтуынша, ауданның жобалық сметалық құжаттары шілде айының соңына дейін дайын болады. Ал облыс әкімі Әбілқайыр Скаков олқылықтарды болдырмай, қателіктерді жою үшін басқа аймақтардың құрылыс саласындағы тәжірибесін қолдануды тапсырды. Мұзамбаева Досымбек Тоқай, ертіс ақпарат.